Ақтауда бой көтеріп жатқан теннис орталығы бірер айдан соң пайдалануға берілмек. Ғимараттағы құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Бұл спорт кешенін теннисшілер асыға күтіп отыр. Өйткені жаңа нысан ашылса, маңғыстаулық жастардың тенниспен тегін айналысуына мүмкіндік туады. Маңғыстау өңірінде теннис спорты ақсап тұр. Арнайы ғимараттың жоқтығы үлкен тенниспен айналысқысы келетіндерге қолбайлау болуда. Қалтасы көтерген ата-ана ғана баласын ақылы спорт кешендеріне апарып жүр. Оның өзі шағын корттар әрі қаладан қашық жерде. Соған қарамастан ынталы жастар үздік ракеткашы атану үшін барын салуда. Жарыстарда жүлделі орындар алуға тырысамыз. Сол орындарды алу үшін де жақсы теннис центрлері, корттары керек. Клуб деген халықаралық республикалық жарыстарға орын жүріп, ол енді Алматы, Астана сияқты қалалар. Ол жерлерде теннис центрлері үлкен жақсы дамыған енді. Жастардың бұл арманы көп ұзамай орындалмақ. Ақтауда бой көтеріп жатқан теннис орталығы бірер айдан соң қолданысқа беріледі. Алып ғимаратта үш ашық, екі жабық корт және үстел теннисі мен спорттық ойындарға арналған алаң орналасатын болады. 500 көрерменге арналған көру залы түрлі жарыстар өткізуге мүмкіндік бермек. Нысанның құрылысына мемлекеттен бөлінген 1 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалып отыр. Біз теннис орталығын салып қана қоймай, Маңғыстауға білікті мамандарды тартуды көздеп отырмыз. Қазақстан теннис федерациясымен келісім бар. Орталықта 6 бапкер жұмыс істейтін болады. Бұл халықаралық деңгейдегі спорт ғимараты. Ғимарат іске қосылған соң 50 адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Соның арқасында облыста теннис мектебі құрылып, балалар үлкен тенниспен заман талабына сай орталықта тегін айналысатын болады. Жалпы Маңғыстауда 500-ден астам спорт мекемесі бар. Биылдың өзінде олардың қатары 8-ге толықты, тағы 10 спорт зал пайдалануға берілмек. Алдағы уақытта қала аудандардан спорт орталықтары мен қалашықтарын тұрғызу жоспарда бар. Мөлдір Мұсаева, Саламат Бекбаев, Ақтау, 24 KZ.